елімізден газ саласы мамандары тәуелсіздіктің 27 жылдығына кезекті сый жасады. Бейнеу Базой Шымкент магистральды газ құбырының 1230 шақырымында Түркістан компрессорлық станциясы іске қосылды. Қарашайында Арал компрессорлық станциясы пайдалануға берілген еді. Нәтижесінде құбырдың өткізу қуаты жылына 10 миллиардтан 15 миллиард текше метрге жетті. Осының арқасында отандық газ тасымалдау жүйесінің қауіпсіздігі де артты. Бұл еліміздің оңтүстік өңірлерін көгілдір отынмен үздіксіз және тұрақты түрде қамтамасыз етуге мүмкіндік жасайды. Бейнеу Базой Шымкент магистральды газ құбырының іске қосылуы құбырды жағалай орналасқан елді мекендер мен кәсіпорындарды газдандыру қарқынын арттырды. Бүгінде отандық газды Қызылорда, Байқоңыр, Арал, Шиелі, Әйтеке би, Жаңақорған, Түркістан, Шымкент, Кентау тұрғындары, Түркістан облысының 10 ауданы, Жамбыл мен Алматы облыстары тұтынып отыр. Бейнеу Базой Шымкент магистральдық газ құбыры отандық газ тасымалдау желілерін бір жүйеге біріктірді. Еліміздің батысындағы кен орындары мен сақтау қоймалары ортақ жүйеге бірікті. Бұл газ тасымалдау бағытын қажет болған жағдайда жедел түрде өзгертуге мүмкіндік береді. Бұл газ тасымалдау бағытын қажет болған жағдайда жедел түрде өзгертуге мүмкіндік береді. Түркістан компрессорлық станциясының іске қосылуының арқасында Қазақстан-Қытай трансазиялық магистральды газ құбырының қуаты еселене түсті. Қытай Халық Республикасына экспортталатын газ көлемі 10 миллиард текше метрге дейін көбейеді. Түркістан компрессорлық станциясында газ айдайтын америкалық Solar Turbine компаниясының заманауи құрылғылар орнатылды. Олардың әрқайсының қуаты 15,3 мегаватты құрайды. Бұл озық технологиялар газды қауіпсіз және үздіксіз жеткізуді қамтамасыз етеді. Бейнеу Базой Шымкент магистральды газ құбырының бойындағы компрессорлық станциялардың экономикалық тиімділігімен қоса әлеуметтік тұрғыдан да пайдасы мол. Осының арқасында жүздеген отандасымыз тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіліп, жоғары жалақы алатын болды. Қазтрансгаз, ұлы даланың қуаты.